Сәлем достар, біздің каналымызға қош келдіңіз. Сенімен бүгін мен Ахмет және Инабат және де басқа біреулер. Басқа біреулер. Осы үйдің балдары. Достар, бүгін біз елкаға барамыз. Ал ендеше кеттік елкаға. Ал ендеше кеттік. Достар, біз жолға шықтық. Артында Дәулет, Рахман, Асылхан, Насихат, алдында Инабат отыр. Мен бармын. Біз кетіп баратырмыз, жолға шықтық енді ғана. Әке бар. Алдында әкеміз бар. Дарулем әкесі. Шошқасын. Мына бірінші мініп алды машинаға. Ал енді барғасын көрейік. Достар, біз келдік Дворец Республика сарайына. Қазір ішіне кіреміз. Мына жерге елка жасап қойыпты. Каток бар екен мына жерде. Жарық кеттік біз. Осылай жасап қойыпты мына жерге. Елкаға ілетін. Мына жер тайға екен. Достар, осы жерден кіреді екен. Біз ана жоғары жағынан кіріп жүрміз ғой. Ішіне кіреміз. Міне. Мен де қатып қалдым. Ё-моё, күшті ғой. Айт, бірінші рет көріп тұрған жоқсың? Бірінші рет көріп тұрмын. Достар, біз қазір Алихан и тайна машины времени дегенге кіреміз. Насихат, Ахмет, Дәулет, Рахман келдік. Қазір кіреміз. Достар, біз кірдік. Біз келеміз дегенше басталып кетіпті. Достар, аяқталды. Қазір біз шығып бара жатырмыз. Мына жақта. Достар, аяқталды. Біз шықтық. Мына жаққа елка жасап қойыпты. Достар, бітті, біз шықтық. Дәулет, Дәулет тоқташы кәне. Маған қара, Дәулет. Міне Дәулет осындай образда киініп алған. Мына қараңдар. Асылхан ол асығып тұр, үйге қайтып алған. Насихат мынандай. Алдыңа қара, құлайсың. Достар, біз қойылымнан шықтық. Қойылым күшті болды. Қазір біз киімімізді алуға келе жатырмыз. Достар, қазір біз осы нөмірлердегі киімдерімізді аламыз. Достар, біз шықтық. Қойылым күшті өтті, маған ұнады. Қараңыздар, мыналардың бәрін жағып қойыпты. Осы жерде осындай көрініс болып тұр. Ар жағында каток екен. Кет, катокқа Каток барайық. жасап қойыпты. Конькиімізді әкеп сырғанасақ болады екен осы жерге. Жүріңдер енді, папамыз күтіп тұр. Міне, достар, осындай жер, мына жерде каток бар. Конькиді әкеп сырғанасақ болады. Жүріңдер, кеттіңіз. Жүр, Достар, біз қайтып келе жатып базарға келдік. Аха. Достар, біз үйге келдік. Үйге самса алып келдік. Карачка. Потом нан. Сосын кола. Тауық. Тауық. Самса. Күшті шығып жатыр самсадан. Тауық деп айтсай, тауық. Кока-кола. Нан, кока-кола. Міне, шаршап келдік. Пох, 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 пох. Инабат. Қазір құямыз. Қазір құямыз, бәріне береміз. Жылсу, жылма. Кеттік енді. Қазір біз келдік. Фотосессия болып жатыр мына жақта. Кешегі блогта әжесі сізді біреу көмекке шақырып жатыр ғой. Айтады, әжең күшті екен, маған көмектесуге келсінші дейді ғой. Барамыз, барамыз. Барасыз ба? Барамыз, балалармен Болды, бірге барамыз. достар, адрес айтыңдар. Әжеміз барады көмектесуге. Шақырып Қазір насихатты күтіп тұрмыз Шақырып бізде. жатқан жерге барамыз деп айтты. Фотосессия болып жатыр. Кел, кел, Насихат, ой, Насихат киімін ауыстырып алыпты. Жинап бересің шашын. Ол үй киімін киіп алыпты ғой. А, давай кеттік қайта. Қазір шашын жинап алсын, қазір суретке түсеміз. Ойбай, насихат берді. Насихат үйін киіп алыпты, киінбей тұра тұр десек. Ал, суретке түсеміз, күлеміз. Қайда, бері қара, Асылхан бол. Ай, қашан Асылхан, дұрыстап тұр. Ой, дұрыстап отыр. Әне, жүрек жасап жатыр Асылхан. Кән? Жүрек, жоқ, жүрек қой ол. Былай істе. Ой, әже, сол бұрынғы заманікі. Қазір заманда сондай істейді. Кәні, жүрек, жүрек көрсетеміз, жүрек. Рахман. 1, 2, 3. Достар, қазір біз осы столға шай дәмдейтін боламыз. Достар, осындай мандарин. Достар, осындай самса. Айнал! Дұрыстап! Ой, давай, повторно. Опа! Тағы да самса. Молодец! Достар, біз қайтып келе жатқан кезде нан алып алғанбыз. О, ыстық. Күшті болып тұр. Вау! 2 литрлік. Эй! 2 литрлік кола. Ал, ас болсын. Сосын счетты төлеп кетіңдер, қашып кетпей. Қарызға деген әңгіме жоқ. Пенсия, пособияға дегенше. Сразу төлеп кетіңдер, төлемесеңдер посуда жуасыңдар. Посуда? Иә. Кім төлемейді? Посуда жуады. Или ақша бар ма? Жоқ. Бар. Бар ма? Қашта? Біздің орнымызға сен төлеп кете сал, иә? Рахмат, төлейсің, иә, бәріне, иә? Бауырларыңа, иә? Ой, молодец. А мен өзім төлеймін. Өзің төлейсің ба? Болды, давай. Бештен. Камерадан қарап отырамын, сендер де посуда жуып жатқан. Да, камерада қарайтын болса, посуда бірге жуамыз, жарайды. Ал, 5 теңгеден төлеп кетіңдер, сендерге скидка. Скидка? Иә, өйткені Қазір төлеп кетемін. Толпа болып келіпсіңдер, 5 теңгеден. Кәні, төлесер. А, міне төледі, болды, іше беріңдер спокойно. Достар, біз сонымен үйге келдік. Бізге ол жақта көңілді, қызықты болды. Ол жақта доппен ойнатты. Солардың бәрі сіздерге түсіріп көрсеттік. Сіздерге ұнаған болса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.